Отандық комплаенс мамандарының алаяқтық күреске бағытталған жобасы Евразия кеңістігінде үздік деп танылды. Ресейдің Сочи қаласында өткен қаржылық қауіпсіздік жөніндегі халықаралық олимпиада алаңында үздік қаржылық талдауларға арналған конкурс өтті. Ауқымда жарысқа Беларусь, Үндістан, Қазақстан, Қырғызстан, Ресей, Тәжікстан, Түркменстан және Өзбекстаннан келген қаржы мониторингі мамандары қатысты. Байқау ұсынылған мысалдарда интерактивті талқылау форматында өткізілді. Онда үздік қаржылық талдауға арналған жұмыстар және оларға қарсы күресте тәуекелдерді басқару жүйесінің қолданудың үздік үлгісі қаралды. Сарапшылардың қазақстандық командаға деген қызығушылығы VPN қолдану арқылы жүзеге асырылатын алаяқтықтың күрделі схемасын ашудағы жаңа тәсілді туынды. Нәтижесінде еуразиялық кеңістікте тәжірибе алмасу туралы шешім қабылданды. Дауыс беру қорытындысы бойынша қазақстандық кейс конкурстың жеңімпазы болып танылды. Естеріңізге сала кетейік, қаржылық қауіпсіздік бойынша халықаралық олимпиада ағымдағы жылдың 30 қыркүйегі мен 4 қазан аралығында Сочиде өтті. Оған әлемнің 36 елінен 600 үздік оқушылар мен студенттер қатысты. Қазақстандық команда еліміздің жетекші жоғарғы оқу орнының 10 студенті мен магистранттарынан құралған.